COVID-19 дерті бойынша облыста тәулік ішінде 259 дерек тіркелген. 21 мыңнан астам адам сауығып шықса, 458 адам қауіпті індеттен көз жұмды. Коронавирус инфекциясының таралу қарқыны бойынша облыс қызыл аймақта. Екпенің маңыздылығын сезінген бас қазақстандықтар емханаларға барып жатыр. Бүгінгі мәлімет бойынша облыста 147610 адам вакцинаның бірінші компонентін, ал 80970 адам екінші компонентін алған. Кейінгі тәулікте өңірде 1964 адам вакцина салдырған. Жоғары көрсеткіш Орал қаласы, Бөрлі, Теректі және Ақжайық аудандарының үлесіне тиеді. Аймақта 66 вакциналау пункті бар. Екпе салу кабинеттерінің жұмыс кестесі әдеттегідей таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін. Алдын ала жазылым арқылы демалыс күндерде жұмыс істейді. Толық ақпаратты 24-55-22 телефон нөмірінен немесе 109 бірыңғай кол орталығынан алуға болады. Бұдан бөлек Орал қаласында көшпелі екпе салу бригадалары кәсіпорын мекемелерге арнайы барып, екпе салу жұмыстарын жүргізеді. Ал ауыл елді мекендерге жылжымалы екпе салу бригадалары барып, ниет білдірген тұрғындарға вакцина салып жатыр.